Елбасы біздің алдымызға Қазақстанды үшінші жаңғыртудың жаһандық деңгейдегі мақсат міндетін айқындап беріп отыр. Оның ішінде үкіметке Қазақстанның ұлттық технологиялық бастамасы деп аталатын 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарын дайындауды тапсырды. Уважаемый Нурсултан Абишевич, несмотря на сложную ситуацию мировой экономики, прошлый год мы завершили с положительными результатами. Рост ВВП составил 1%. Этого удалось достичь в первую очередь благодаря вашему поручению по принятию соответствующих программ с антикризисными мерами. В целом, правительством реализованы все ваши поручения, направленные на обеспечение экономического роста и улучшение благосостояния населения. Елбасының сенімін ақтау үкіметтің ең басты міндеті. Сондықтан сіздерге, әріптестер, дербес жауапкершілік барын естен шығармауды ескертемін. Айтылған тапсырмалардың бәрін мен өзімнің жеке бақылауымда аламын.